Саламатсыңдар ма, құрметті оқушылар. Мен Дубанов Нұржан Бақыттылы, химия пәнінің мұғалімімін. Химия сабағына қош келдіңіздер. Енді мына суретке қарай отырып, бүгінгі тақырыбымыз қандай болмақ? Болжап көріңіздерші. Иә, дұрыс айтасыздар. Бүгінгі тақырыбымыз қышқылдар жайлы болмақ. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты қышқылдардың құрамын анықтау, қышқылдардың жіктелуін білу, химиялық қасиеттерін сипаттайтын реакция теңдеулерін жазу. Енді осы мақсатқа жету үшін мені мұқият тыңдаңыздар. Қышқылдар дегеніміз сутек атомынан және қышқыл қалдығынан тұратын күрделі зат. Қышқыл құрамындағы сутек атомынан басқа атомдар немесе атомдар топтарын айтады екен. Қышқыл қалдығының валенттілігін сутегінің санына қарай анықтаймыз. Мысалы, H хлор бұл жерде хлор 1 валентті. H2 SO4. SO4 бұл жерде 2 валентті. H3 PO4. PO4 3 валентті. Енді көп кездесетін қышқылдарға тоқтала кететін болсақ, H хлор тұз қышқылы. Қышқыл қалдығы хлорид. Оның тұздарын хлоридтер деп атаймыз. Хлорид 1 валентті. Күкірт қышқылы. Химиялық формуласы H2SO4. SO4 сульфат деп аталады. Ол 2 валентті. Кремний қышқылы. H2 силит орта фосфор қышқылы. H3 PO4. Орта фосфат деп аталады. 3 валентті. Енді видео сюжетке назар аударыңыздар. Қышқылдар табиғи және минералды қышқылдар болып бөлінеді. Табиғи қышқылдарға лимон құрамында болатын лимон қышқылы, қымыздық жапырағында болатын қымыздық қышқылы, айран, қымыз, шұбаттың құрамында болатын сүт қышқылдары жатады. Ал минералды қышқылдар зертханада қолданылады. Оның бірнеше түрлері бар. Негізгі түрлеріне тоқталатын болсақ, H хлор тұз қышқылы, H2SO4 күкірт қышқылы, H3PO4 фосфор қышқылы. Табиғи қышқылдардың дәмін татып көруге болады. Себебі күнделікті өмірде біз оның дәмін татып жүрміз. Ал минералды қышқылдардың дәмін татып көруге болмайды. Себебі олар улы. Минералды қышқылдар теріні, қағазды, матаны күйдіреді. Сондықтан да қышқылдармен жұмыс жасағанда қауіпсіздік техникасының ережесін сақтаған дұрыс. Видео сюжетте табиғи және минералды болып жіктеледі екен. Сонымен қатар, қышқылдар құрамындағы сутектің санына байланысты бір негізді, екі негізді, үш негізді қышқылдар болып жіктелінеді. Мысалы, бір негізді қышқылдарға H хлор, HNO3 азот қышқылы жататын болса, екі негізді қышқылдарға H2SO4 күкірт қышқылы жатады. Үш негізді қышқылдарға H3PO4 орта фосфор қышқылы жатады. Қышқылдарды құрамындағы оттегінің бар жоқтығына байланысты оттекті қышқылдар және оттексіз қышқылдар деп жіктеуімізге болады екен. Оттекті қышқылдарға азот қышқылы HNO3, орта фосфор қышқылы H3PO4, күкірт қышқылы H2SO4, оттексіз қышқылдарға H хлор, H йод, H2S жатады. Енді қышқылдардың құрылымдық формуласына тоқтайық. Құрылымдық формула дегеніміз валенттіліктері сызықша арқылы көрсетілетін химиялық формуланы құрылымдық формула деп атаймыз. Қышқылдардың алынуына келетін болса, оттексіз қышқылдарды алу үшін
сутегі атомы бейметалдармен тікелей әрекеттеседі. Ал оттекті қышқылдарды алу үшін олардың оксидтеріне су қосу арқылы алуымызға болады екен. Мысалы, SO3 қосылған H2O тең H2SO4. Ұшқыш ерімейтін қышқылдарды алу үшін олардың тұздарына күшті қышқыл әсер ету арқылы алуымызға болады. Күшті қышқылдарға күкірт қышқылы, тұз қышқылы, азот қышқылы, орта фосфор қышқылы, көмір қышқылы, кремний қышқылдары жатады. Қышқылдардың физикалық қасиетіне келетін болса, тұз қышқылы, күкірт қышқылы, азот қышқылы, түссіз, орта фосфор қышқылы, метафосфор қышқылы, бор қышқылдары қатты болып келеді екен. H2 силициум O3, яғни кремний қышқылынан басқа қышқылдардың барлығы суда жақсы ериді екен. Қышқылдар мен негіздерді анықтау үшін индикатор пайдаланамыз. Көп кездесетін индикаторларға лакмус, метилоранж, фенолфталин индикаторлары жатады екен. Қышқыл орталы лакмус қызыл, фенолфталин түссіз, метилоранж қызғылт түсті болады. Ал енді қышқылдардың химиялық қасиетіне келетін болсақ, бірінші химиялық қасиеті металдармен әрекеттесуі. Металдармен әрекеттескенде металдардың электр кернеу қатарына сүйенеміз. Сутегіге дейін орналасқан металдар қышқылдармен өзара әрекеттескенде сутегін ығыстырып шығарады. Мысалы, темір тұз қышқылымен әрекеттесу нәтижесінде темір хлориді бөлінеді және сутегі газы бөлініп шығады. Электрохимиялық кернеу қатарында сутегіден кейін орналасқан металдар қышқылдармен әрекеттеспейді. Әрекеттескен жағдайда қышқыл түзуші элементтің оксиді пайда болады. Қышқылдардың келесі химиялық қасиеті негіздік оксидтермен әрекеттесуі. Мысалы, кальций оксиді тұз қышқылымен әрекеттесу нәтижесінде кальций хлориді және су молекуласы түзіледі. Үшінші химиялық қасиеті қышқылдар негіздік оксидтермен әрекеттеседі. Нәтижесінде тұз және су пайда болады. Нәтижесінде тұз және су пайда болатын қышқылдар мен негіздердің арасындағы реакцияны бейтараптану реакциясы деп атаймыз. Қышқылдардың келесі қасиеті тұздармен әрекеттесуі. Тұздармен әрекеттесуде мына ережені қатаң сақтауымыз қажет. Күшті қышқыл өзінен әлсіз қышқылдың тұздарынан сол қышқылды ығыстырып шығарады деген анықтама бойынша қышқылдар тұздармен әрекеттеседі. Бесінші химиялық қасиеті кейбір қышқылдар қыздырғанда ыдырайды. Мысалы, кремний қышқылы H2 силициум O3 қыздырғанда силициум O2 және су молекуласы түзіледі. Ал енді сабағымызды бекітетін болсақ, қышқылдар дегеніміз не? Дұрыс айтасыздар. Қышқылдар дегеніміз сутек атомынан және қышқыл қалдығынан тұратын күрделі заттар. Қышқылдар қалай жіктелінеді? Дұрыс айтасыздар. Қышқылдар сутектің санына байланысты бір негізді, екі негізді, үш негізді болып жіктелетін болса, оттектің бар жоқтығына байланысты оттекті және оттексіз деп жіктелінеді екен. Қышқылдарға қандай химиялық қасиеттер тән? Дұрыс айтасыздар. Бірінші, металдармен әрекеттесуі. Екінші, негіздік оксидтермен әрекеттеседі. Үшінші, негіздермен әрекеттеседі. Төртінші, тұздармен әрекеттеседі. Бесінші химиялық қасиеті кейбір тұздар қыздырғанда ыдырайды.
Осымен сабағымыз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.